Достар, если что, повтор көрсеңіздер, қайырлы кеш, ассалаумағалейкум. Каналға тіркеле салыңыздар. Бля, ана артына двухсторонний скотчпен жабыстырған ғой. В общем, көрсетейін ба полный? Бәрің отырсыңдар ма? Өзім жандарым отыр ғой полный. Қазір көрсетейін. Короче, міне. 2 сағатта жабыстырдым анау скотчты, бүйтіп двухсторонний заебалдау екен кішкене ше. Сонымен былай былай не қылып сіздер үшін жабыстырдым, әйтпесе маған керек емес, просто түрім әдемі болса, ол отыра беретін едім да. Кішкене арт жаққа қарап отырсын арасында деп кішкене. Вот Chivalry дейтін ойыным, міне. Мынау Chivalry дейтін ойыным ойнаған. Бұл ойында менде 3000 сағат бар. Қылыштасатын ойын, который. Димаш Құдайбергенов, Роналду, сыныптастағы жаңағы анау аниме қылып жасап бергендері, Бекхэм, Қайрат Нұртастың мемі. Не қарайсың ә дейтін ше. Сол. Ей, тоқта, маған қай жақтан сообщение келіп жатыр? А, мен WhatsAppқа кіріп тұр екенмін. Болды. Сосын Дэдпул, Брюс Ли, Джумонг, ана жерде Майкл Джексон да біреу тұрған. Наруто, Соло Левелинг, Counter Strike 1.6, Час пик киносы бұрынғы, Спанч Боб, GTA Vice City, YouTube кнопкам сол. Әрі қарай уже мына ой өрнек, мына біреу не деп тұрсыңдар? Қазақи. Сол, қыздар, жігіттер, сол қаласаңдар Мессиді де жабыстырып қоя аламын, если что, егер сендер қаласаңдар. Егер қаласаңдар, жігіттер. Месси жабыстырып қояйын ба? Иә, Мессидің жас кезін не қылып қояйық та, баяғы анау тәртіпті кезін жабыстырып қояйық та, хотя бы Месси братанды, хотя бы. Ол ұлы футболист қой, неше қанша ол емес қой кінәлі. Ана жанындағылар ғой, жаңағы братчиктер ғой кінәлі. Ол Месси деген нормальный адам ғой, по идее. Керек емес па? Енді жарайды, енді мен сендер айтқандарыңды істеймін, білесіңдер ғой. Онда ертең голосование жасайық. Голосование жасайық ертең. Мессидің фотосын жабыстырамыз ба, жоқ па? Однолюб бол. Жарайды. Жарайды. Че там ағайындар не істеп жатыр екен, дискордқа кіріп шығамыз ба? А? Мессиді жабыстырып дейді. Ертең, ертең голосование жасаймыз онда телеграмға. Мусоркаға қойып қой. Ебать. Дастанды қояйық, иә, Дастанды қояйық. Давай, мына жерге Дастанға орын алып қояйық мына жерге. Күтеміз ба? Өзіміздің Дастан Сәтбаевты. Болмаса кішкене күтеміз ол жігітті. А? Өзі мен емес мусор деген, чатта өздерің айтып отырсыңдар ғой чатта. Қазақстан флагын сол мен қорқып тұрмын, егер мен боқтап отыратын болсам, егер мен шайып отыратын болсам, мысалы, сырттан адамдар келсе, енді Қазақстан блогерлер немене бәле деп айтпасын деп Қазақстан флагын қойған жоқпын. Абырой шашып аламын ба деп тұрмын бүкіл жаңа Қазақстанның бір өзім. Сол үшін қорқамын. Бәріңнің абыройларың шашып жіберсем бір кезде бір стримде. Ауыздан не кіріп, не шықпайды. Сол. Хусанов. Я, в общем, ше, оны ренжиді ғой, мынаны қояйық, ананы қояйық десе көп суреттер. Пока осылай тұра берсінші. Хусанов кімді? Дастанды, Сәтбаевты ана жерге қойып қоямыз. Давай, Хусанов екеуін де екі жерге қояйық. Қырғыз, Қырғызстандағы бауырларымыз ренжиді сосын. Бля, онда Қырғызстанда қандай футболист бар? Ортасына қойып қояйық. Достастырып қояйық үшеуін. Неге программа істемей жатыр? 500 теңгеден басталып істелінеді ғой программа. А, Аманбол, міне қара, сен 100 теңге салғансың ғой. А программа менде 500 теңгеден бастап рың деп шығарады бетіне. Түсіндіңіз ғой, иә? Аманбол. Неймар. Болды, бүйтейік. Давай дискордқа соғып кетейік. Не істеп жатыр екен ағайындар? Жиналып жатыр ма екен өзі? Тәкем, Ау. қалайсың? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам, қалайсың? Жақсы. Өзің қалай? Не істеп жатыр? Вот өз Стреп. Я заебал. Бутылка. Вот. Қалайсыңдар, чат? Чат жақсы ғой, братан, Аллаға шүкір, бәрі жақсы, аман есен. Егер кіріп отырса, аман есен, жақсы бәрі. Чат аман болсыншы. Иә, соны айтамын. Құндызыма 650 теңге аударды ғой, тәке. Рахмет, рахмет. Бүгін мамашкілер айтатын еді, ойнасаң ақша бола ма деп ше. Сол Құндыз Чат. Құндыз дәлелдеді ғой жаңа. Сіздің чатыңызбен амандасып жіберейінші. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Денсаулықтарыңыз қалай, жақсы ма? Е, жақсы. А, Тәке, жақсы, бәрі жақсымыз деп жатыр. Иә, бәрі көшеге жақсы деп жатыр. БТС нес? Кім БТС деген? Кім БТС деген? Молодец, ұмытып кетіппін ғой мен БТС-ті. БТС қоя салайық қыздар үшін, иә? Қыздар бар ма? Мен БТС вообще танымаймын оларды. Әдемі жігіттер екенін білеміз, болды. Катается со Е, смеху, жігіттер, катается со жігіт, смеху, қыздар катается үшін. со смеху, катается со смеху. Жоқ, ондай жоқ қазір, брат, тәке. Банан, банан, Керек емес баклажан, па? банан. Жарайды, жарайды, бұл лучше Мұзартты қойған әдемі ба негізі, жігіттер тобын. Болды, болды. Ема, Мади қайда? Тәке, кірмеді ма? Жоқ. Тәке, сен телеграм аштың ғой, иә? Иә. Телеграмыңызда не түсіріп жатырсыз? В основном голый фото, ой, не, өзімнің балдарыммен сөйлесем, сол жердегі мені қолдап жүрген ағайындарды. Онда саған, сосын Мадида телеграм болса, мен өзім телеграм аударайын, иә, егер там Аударыңыз, иә. Сіз сағынғандар болса, көре береді да, короче. Мади че-то, а, қазір звондап жатыр. Геннадий Головкинді қойды. Геннадий Головкин тұр ғой. Анау тұр ғой, брат, Геннадий Головкин міне тұр ғой. Бүкіл поясымен бірге салып қойдым ғой Геннадийді. Геннадийді ұмытып кетсем, мені ұрып өлтіреді Геннадий Головкин. Міне Геннадий Головкин. Брюс Лидің Алла. Брюс Лидің жанында тұр. О, алло, алқаш. Ой, Мади, қалайсың, родной, жақсысың ба, брат? Амансың ба? Бәрі жақсы ма, родной? Аман, аман. Фадиді ғой. Ёп, тек осыған түсе бердім ғой, ё-моё. Қазір Диас келеді, банан, баклажан деп. Е, оны алып тастадым андай сөйлейтінді. Может, Диасқа бола қоятын сияқтымын соны. Не ма? Кіртік. Не айттым ал? Кіртік деген не ол? Кіртік деген. Кеттік, кірдік пе деп айтқым келді да, екеуін қосып жібердім ғой, короче. Вообще мына ойындарыңды қарадым бар ғой. Иә. Бля. Қиын ба ана ойын, заебал ма? PUBG ойнай салайықшы, мынадан қараған. PUBG ойнай салайық. PUBG. Роналду қойда дейді, міне Роналду. А, көкем тұр ғой әлі. Көтере, көтере. Ау. Баса көрейік та, ойнайық та кішкене. Ертең тамақ істейін деп жатырмын мен. Енді? Келсе ертең. Продукт алып қайтайық. Кім маймыл деп жатқан? Саған звондаймын, еркелетесің, Мади, давай саған звондаймын, еркелет. Настроением көтерші мен, Мади. Мади, настроением көтерсең, сен реально көтерсең, 2000 теңге беремін, шеше. Сен ма жаңа настроение көтеремін деп жатқан? Иә, братан, істеп жатсың, қамшик. Дала жел ма, әлде не болып жатыр жаныңда? Дала жел деген не ғой? Торнадо ойнап отыр едім ғой, братан. Қызық емес, брат, қызық нәрсе айтасың ба, брат, өтініш. Настроением көтере аласың ба мен? Жоқ. Көтере алмайсың ба? Білмеймін, шеше. Ана ойыннан бастап уже мен надоелым шығып кетті. Бүйтейік та, қарасай. Не істейміз? Тыңдап отырсың ба? Тыңдап отырмын. Бәрін жинап алып, 200 адам жинап алып, әңгіме айтып отырамыз ба, не? Все, қалаға шығып қайтамыз екеуміз ғана. Мен, сен. Жоқ, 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 брат. Неге? Брат, желание жоқ нах. Қалаға желание жоқ на. Неге? Ертең мен тамақ істеймін. Ертең тамақ істейсің. Ертең келейін ба үйіңе? Екі кетейін ба? Иә, Зарина екеуміз ертең тамақ істейін деп жатырмық. Ертең Қалай тамақ? Ет па, ет? Ет асасыңдар ма? Жоқ, балық асатын шығармыз да. Балық асап. Балық или ет, қуырдақ или білмеймін, екеуінің біреуі, үшеуінің біреуі. А, балық? Балық ше, балық қуыруымызға да болады. Балық бірақ тез қуырылады да андай. Тез бітіп қалатын сияқты ертеңгі стрим. Сен тамақ жасағанын жатпайды ғой, сен оны балықты аласың, ұнға саласың, майға саласың, и оны жейсің. Болды ғой, не қызығы балық. Мысалы, вермишель жасасай, қиын нәрсе. Вермишельдің қай жері қиын ол? Жоқ, қиын. Мә, паркте қол ұстасып екеуің дейді, қумашы, Айкош. Жынсың ба ол? Біз уже қартайдық қой. Мадидің қызы бар ма дейді. Мади, сенің қызың бар ма? Әйелі бар ғой Мадидің. Әйелі бар ғой Мадидің. Ойлашы, Мадидің әйелі бар. Білесіңдер ма сендер, чат? Что там, бірінші ұсыныс жасаймыз ба? Мадидің әйелі бар, не только қызы, жігіттер. Чатын Мади сен танымайды екен көбісі. Әйелің фотосын көрсете алмайсың ба мен бізге? Ебать, тағы не істе нахуй? Да, мен дауысым неге естіліп тұр? А. Эфирді бітірейік онда, Мади. А? Түсінбедім. Ана ойынды ойнаймыз ба? Өзіміз. Бүгін эфир жабамын, мен ұялып тұрмын, дальше мен ұстай алмаймын адамдарды. Ана ойын ше, біз екеуміз ойнайтын ойын ше. Қайсысы ойын екеуміз ойнаймыз? Долбоёб. 8000 теңге алған ойынымыз ше. Жоқ, ол ойын ойнауға келмейді ғой, брат, ол мына жаққа. Ол вообще қызық емес қой, брат, көрген адамға, білесің ба? Оны ойнасаң ғана қызық та, көрсең қызық емес ойын ғой ол. Короче, біз Medieval Dynasty дейтін ойын жазып алғанбыз. Ана ойын чатым сендерге ұнамайды. Сонда бүкіл әлем бойынша ойын бітті ма сонда, Мади? Бәрі, бәрі. Енді маймылды ойнашы дейді ғой. Ойнаяқты екеуміз маймыл такеге пошел нахуй. Такен кино көріп жатыр қазір. Пошел нахуй екі рет оған. Сен, мен кітап оқимын, сен буманы шешіп, еще маған айтып тұрасың ше. Бір өзім екі адамды ойнаймын ба немен? Ол Иә, енді дұрыс, екі адам болып ойнайсың ше. Радио хабарласамыз. Иә, давай, Давай, мен әңгіме айтамын онда чатпен. Білмеймін, бір әңгіме айтып беремін ба? Давай, бом, давай, бом. Телефонмен сөйлесіп отқанымша стрим ашып қойып. Рек көрейік та. Біздерге внимание бөлші. Сіздерге внимание всегда бөлемін ғой мен. Қашан бір бөлмей қалған кездер болып тұр. Ойынның кезінде ғана болған шығар. Ойынға кіріп кеткен кезде, может, иә. Иә, настроение бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Чатым, рахмет бәріңізге. Бәрі жақсы, бәрі жақсы, бәрі рахмет. Бәрі дұрыс деген ғой, бәрі жақсы деп айта бергенмін. Енді кішкене әңгіме айтайық, сонымен 5 минуттан кейін стрим жабайық. Мен уақыттарыңызды алмай ақ қояйын пока что. Дұрыстап дайындалып кетейік. Может, шаршадым ба или? Маған внимание бөлші деген іс. Майнкрафт ойнайық та. Өзің ойнамайды, иә, Майнкрафт. Трейлер көрші Аза Марвел дейді. Бола ма оны көруге? Трейлер? Мен Марвел көрмегенмін ғой, мен Человек-паукты ғана көрдім. Бұрында. Ей, мен одан кейін Өйтіп ашып Марвелге кірген емеспін. Сол сіздер маған уақыт бөліп отырсыздар, мен сіздердің уақыттарыңызды құртқым келіп тұрған жоқ дәл қазір. Кім не, кім не деп отыр? Твичте отыр тағы? Артында тыржиып тұрған Атака Титанов па дейді. Мынау ма, мынау? Этот? Бұл соло левелинг қой, брат. Іздеп көрші ойын. Давай бүйтейік. Менің уақыттарыңызды алмайын, бәріңізден кешірім сұраймын да, ана стримді өшіремін да, ана стримді, короче, жауып тастап, жер бетінен өшіріп жіберемін. Бля, ана ойын қызық па деп ойлап қалдым ғой. Блин. Абракадабра. Бля, бір-бірімізді бақаға айналдырып жібереміз там. Бір-бірімізді шалбарға айналдырып жібереміз деп ойлап кірдік қой. Тәкең кесір ғой бәрі. Тәкең жауып жіберейікші бәрін. Ей, мен бір сендерге бірдеңе көрсетейін ба, кстати? Бля, оны бірақ ше. Ешкімге айтпайсыңдар ғой, қазір мен тауып алайын, ә? Бля, қалай іздеуге болады оны? Бля, ол биім жоқ шығар менің, ә? Не деп іздеуге болады екен? Бля, короче, менің, оны сіздерге тауып алып көрсетемін. Айтайын ба? Короче, бір мың тоғыз жүз, ойбай, екі мыңыншы жылдар екен ғой. Екі мың оныншы жылы менің мектепте билеген биім бар еді. Универде билеген биім бар еді. Бля. Соны кринжді көрсетейін деп едім қазір, пока ертеңге тауып дайындап қояйын, ә? Ертеңге дайындап қояйын, ана менің басымдағы кринждарды. Бля, табылмаса екен, жоқ болып кетсе екен ютубтан. Ютубта тұр негізі. Бля, ана билер ше, яп, тігідік мен кімнен қалай тауып аламын, тауып алсам болады екен оны? Бля, сұрайыншы, кімнен сұраймын оны мен? Бля, қай жақтан іздеймін оны? Би деймін ба? Би деп жазсам шыға ма? YouTube, қосымша YouTube аккаунттар менен жақсы жұмыс істеп жатыр ғой кәдімгідей. Еба. Жоқ екен анау. Бля, қалай іздейтінін білмей жатырмын, бір тақырыбы. Мен неге қатып қалдым? А, қатқан жоқпын ба? Бля, тауып аламын. Сен білесің бе не, Эльвира? Мен білем дейді, сен білесің бе не? Сен білсең айтшы тақырыбын қалай тұрады? Біз іздеп тауып алайық. Да, айтса енді Эльвира, білсең, көрдік қой. Заринамен әңгіме айтып берші. Ертең айтып берейік онымен әңгімені. Ертеңгі жақсы бір ойын тауып қояйық онда. Ана видеоны да тауып қоямын сіздерге. Өмірдегі азан білеміз. Өмірдегі азан негізі білмейсіңдер ғой. Мен өмірде, кәдімгі өмірдегі аза, вообще немін ғой мен. Вообще негізі табиғатымнан без настроения жүретін адаммын ғой, табиғатымнан. Типа өте андай қатты активный емеспін ше өмірде. Өмірде сондай адам ғой негізі. Бір көрген адам, сыртта көшеде көрген адам, мына өзінше ма неге пиздец болып бара жатыр деп ойлауы мүмкін. А мен табиғатым сондай, короче, мен күлмеймін көшеде. Экранда күліп отырғандай, сондай. Қара кесексің ба сондай дейді. Жоқ, қаракесектік слишком енді ол. Иә, өмірде сәл спокойныймын негізі. Ертең лагерьге кетемін, рахат екен да сенікі сезім, иә? Неше оқып жатсың? Мади күліп жатыр ғой че-то. Я, Мади, мен сенің жаныңда, может, иә, өзімнің қазір адамдардың жанында нормально сөйлесіп приколдар айтатын шығармын, Мади. Ебать, бөтен адам көзінше барып ыржыңдап жүрмеймін ғой көшеде енді. Достар, давайте ертеңге ыңғайлап келейін онда эфирімді. Уақыттарыңызды созбайын. Маймыл ойнап қотақ дейді, бәрі. Тата болма не. Маймыл ойнап қотақ дегеніңіз. Сайбал, ә? Бля. Маймыл ойнақ қотақ деп жазып жіберген адамға. Үш баласы бар адамға. Енді әңгіме айтып отырайын ба, стрим жаппа деп отырсыздар ғой. Мен ұялып отырмын сендерден қазір, не істеймін мен, айтшы, әңгіме айтып отырамын ба просто? Неше күйеуің бар дейді, 4 күйеуім бар менің. Көп балалы әке бол аза дейді. Бұйырғаны родной, аумен дей берейін. Я, бір сұрақ бар ма? Сұрақ болса, давай сұрақ қойып беріңіздер. Мен егер в натуре бір қимайтындай бір стример болсам, бір сұрақтарыңызға жауап беріп отырайын. Ертең голый отыр стрим да? Сосын сен жинап бересің ба аккаунтқа? Бүкіл менің ауыл тұрғындарымды. Құр отырмыз бізде дейді. Құр отырсыңдар ма? Негізі ешқандай жұмыс жоқ па? Қолдарың бос болса давай. 4-ші балаңды асырап алғансың ба? Мадиді ма? Мадиді мен тауып алдым ғой неден? Подъезден тауып алдым ғой Мади. Мадимен қалай таныстың дейді. Мади кірші болмаса әңгіме айтайықшы. Теге кірші ТикТокқа. Ой, Дискордқа. ТикТогыңыз. Дискордқа кірші Мади. Отырсың ба? Аза Бекамен қалай таныстың? Қай Бека? Айдана? Қай Бека? Отырсың ба? Ой, заебал, еркелік болды, бля. Не хуй делап отырдық дейді, давай, давай. Сенімен қалай таныстық, Мади, соны айтып бер. Айтса өзің. Өзің айтса, ебать, сен де досың естісін де, әңгіме айтсын да, әңгіме айтсай. Айта берсе, айта бер, айта бер. Сен айтқан зор қылып айтасың, 3D қылып ше. Мен 3D қылып мен әңгіме айта алмаймын вот именно. Ана ректен өзім әңгімелерім шығады, ұялам өткізіп жібересің. Айта бер. Әңгімемнің 70% боғы сөз ғой. Давай, айта бер. Тыңдап отырмын мен. Бір қысқа қылып айтамын онда, бір сөйлем қылып. Мадимен, короче, бір G T A-да Екі таныстық. сөйлем ғой, ше. G T A серверде таныстық, короче, Мадимен. Сөйтіп, короче, менің бандыма кірдің ба, әлде қалай болды, Мади? Мен бандыма кірді, короче, и қай жақтансың? Қызылордаданмын. Анау мынау қырт сырт, сонымен Дискордқа тартып алдық. Дискордта таныстық, Қызылордада таныстық, сосын жолықтық, сөйтіп танысып неғып келгенбіз ғой. Сөйтіп бір G T A-да танысқанбыз ғой, короче. Пиздец қылып андай кинодағыдай танысқан жоқпыз. Ойында танысқанбыз ғой. Мен саған ссылка жіберіп жатыр, қарасай. Не ссылка? Чатқа. Қарасай аза дейді. Бола ма чатқа ссылка жіберу? Білмей жіберіп отыр ғой. Ой, бұл емес қой, Эльвира. Не жіберіп тұрсың маған? Аза қара дейді, ұнамай дейді. Жо, жо, бұл емес. Бұл сілтемеде емес. Блин, вообще қызық емес бірдеңе жіберіп тұрсыздар ғой сіздер. Әл-Фараби еді ғой. Әл-Фараби деген я, банды болды бізде, я. Неше түрлі банды болды. Мен, короче, мен 9-шы сыныбымда билеген биім бар еді. Мектепте, 12 мектепте. Робот билеген биім бар, бля, соны табылмаса екен сол. Бля. Сол биімді айтып жатырмын. 12 мектепте бүйтіп очки болғам, дәу очки, сол билегем робот, короче, бүйтіп. Бля, сол, сол ғой. Тауып аламын мен дейді. Оны таба алмайсыңдар ау. Мектептің аты 12-ші Ильяс Қабылов атындағы мектеп. Ашылып жатқан жоқ ма? Ашылмаңызшы дегеніңіз. Бәрібір ма сізге? Эмоция шатастырып алғансыз ба? Нені Л-ны көрсетпей ақ қой, личканы көрсетпей ақ қой, видеозапись жасап алады, рекке шығып кетесің. Нені? Нені? Мадидің түрі өзінің дауысына келе ме әлде 40 летний мужик па түрі дейді. Мади саған айтып отыр. Мхм. Вот Мадидің дауысы, бля, менің ойымша, салмағына келмейді негізі. Салмағы негізі менен екі есе үлкен, бой ұзын, ірі жігіт қой негізі ше, Мади. Сондай ма? Мхм. Ой, шеше. Заебал болып кетті ма? Заебал болып кетті, бля. Мен өшіремін онда. Заебал болмасын да. Стримді. Дайындалып келейікші, бля, күшті қылып дайындалайықшы. Ау? Күшті қылып дайындалып келейікші деймін неге эфирге. Эфирге? Иә. Қашан? Әрқашан. Әрқашан. Всегда. Эх, солай де, солай де. Бүгін тәкең ақтаған ойын қотақ болып кетті. Еще өзі кино көріп кете ма? Сол ш. Онша емес Ой, ойын, болды, болды. ойынша емес ойын тауып береді де өзі кино көріп отқанша. Еще онша емес кино көріп отыр ғой, мен маған кіріп едім. Еще киносы да онша емес па? Давайте, қайырлы түн, бәрін жақсы көремін. Ренжімеңіздер. Дұрыстап мына Құндыздың, Әселдің, Абдурахман донатын ертең ақтаймыз бұйырса. Уақыттарыңызды ертең ақтап береміз. Давай ма? Жақсы көремін, ондай болып тұрады стримда. Әрқашан қызықты болады. Біреу бір стрим, екі стрим арасында қызық болмай қалуы мүмкін. Может быть, мына стримнің өзі біреуге ұнап жатыр ше? Білмейсің ғой? Білмейсің ғой ештеңе? Далбан, шықпа Далбан. Нешеде кіресің дейді? Ертең, ертең айтамыз обедте. Нешеде кіретінімізді. Мадидің бойы қанша? Мади бойың қанша? 1,81 нәрсе әйтеуір, соны білемін. 1,85-сің сен, по-моему. 1,85 барсың ба? Ба, сондай ау, ә? Иә, бойы ұзын. Минус плюс. Минус плюс ше. 1,85, иә. Менікі 1,70 дейді. Менікі 1,78. Қай жылы үйлендің, Аза дейді? 21-де? Ой, 23-ші жылы. А? 2023-те үйлендім ғой. Ой. Иә, 23-те ма точно? Жоқ, бүгін қай жыл? Бүгін қай жыл? 26. 2026. Е, бля, неше жыл? Қумашы, 23. Қумашы енді. Зари! Зари! Зар! Біз қай жылы үйлендік? Сен маған маған звондағансың. Қай жылы үйлендік біз? 23-те ма? Үйлендік? Иә. 21-де. 21-де үйлендік қой, не? 21-де үйленіппіз ғой. Неше жыл болған сонда үйленгенімізге? 5 жыл. 5 жыл. Ой, Бля, мен Қатар мен финал. родной өмірде мен кредит төлейтін уақытты ғана білем. Мен туған күн дегендер ұмытып кетуім мүмкін ше. Біраз достарымды ренжітіп ала беремін ғой мен. Мен құттықтаған жоқсың ғой Аза дейді. Менде бірақ сан бар, Бірақ цифр бар. сан Кредит бар, төлейтін дейді. күн, аренда төлейтін күн болды. Басқа менде цифр жоқ басқа. Новый год сосын болды. Үшеуі ғана. 5 жылдық, 4 жылдық бала нешеге келіп жатыр, анау мынау қырт оны білмеймін. Үйлер қатты араласпайсың ғой. Похуй ма саған? Бірақ анау кезде ұмытпадың ғой біреудің түрін. Енді анау емес па деп өттің ғой. Не, сол күні ғана ғой, брат. Мен болды, ол адамды уже ертең көрсем, ұмытып қаламын оны. Азат, тыңдашы дейді. Нені? Мади Free Fire сен, а, Мади Free Fire'дан, Free Fire ғой, иә, родной? Мади Free Fire'дан, мобильный Free Fire'дан андай нелерге қатысатын, киберспортивный турнирлерге қатысатын, киберспортсмен болған Мади Free Fire'дан. А, орындар алып, жүлделер алып, ақшалар тауып, сөйтетін, короче. Білмеймін, неменеге Соны ойнайық та, араласқанын да. Братан. Кетші бір, қумашы, өзің ойнасай аны. Азат, 98-сің ба дейді? Иә. Аза, Бирабас Бекамен қалай таныстың дейді. Через Фади таныстым ғой, Айдана. Через Фади таныстым. Фадимен мен стримға келмей тұрып танысқанмын даже мен. Бұрын танысқам. Ол кезде мен YouTube түсіріп жүрген кезім. Білмеймін, бұрыннан таныспыз Фадимен, қалай танысқанымызды білмейміз вообще. Аза, демалсаңшы, әлі отырсыз ғой. Все, все, көтім қысты мына, демалдым. Давайте, жаттым, қайырлы түн. Бәрін жақсы көремін. Аллергиям қозайын деп жатыр. Е, мына артымды ертең әдемі деп келемін вообще. Күшті қылып келемін ертең. Че там, Әсел, Айсберг, Науат. E-спортста бар еді шеше дейді. E-спортста бар ма едің сен, Мадине? Яна. Науат деген жігіт айтып отыр. Айта берсін. Давай, қайырлы түнде мен неме, ауыл тұрғындарыма. Қайырлы түн. Жұлдыз аспан. Осы ұмытып қалғанмын ше. Сол, короче. Соны айт қазір, соны айтпай бітірмеймін. Ей, ұмытып қалдым, заебал. Айтсай дұрысып. Ұмытып Есіңе қалдым, түсір. Заебал. Қайырлы Қарау керек түн уақыт. Аспанды қалай еді, шеше? Бетіңнен сүйдім, қайырлы түн. Ашық аспан, айлы түн ба? Жоқ, ей. Е, бля, қалай еді? Ән жазды ғой чатқа. Не дейді? Жұлдызы аспан, жұлдызы айлы түн, аспан. Бетіңнен сүйдім, қайырлы түн дейді. А, иә, иә, иә. А, осы ғой. Жаттап жүр осыны. Двоечник. Давайте, давайте, давайте.